Биыл мыңдаған қазақстандық зейнетақы қорындағы жинағының арқасында үй жағдайын жақсартып, емделуге және инвестициялауға мүмкіндік алды. Бұған бірнеше жайт арқау болды. Ең бастысы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Ол 2019 жылы алғаш рет зейнетақы қорындағы артық ақшаны алуға мүмкіндік беру мәселесін көтерді. 2020 жылы қыркүйекте үкімет пен ұлттық банкке жыл соңына дейін зейнетақы қорындағы артық ақшаны алуға мүмкіндік беретін құқықтық нормативтік құжаттарды әзірлеуді тапсырды. Осы мүмкіндіктің арқасында қазақстандықтар өздерінің үй жағдайларын жақсартып жатыр, сондай-ақ өз жинағын емделу үшін пайдалануда. Біз бұл мүмкіндікке өте қуаныштымыз. Қазақстандықтар баспана сатып алып, кредиттерін өтеп, қарыздық жүктемені азайтуға мүмкіндік алды. Зейнетақы жинағының артығын алу қазақстандықтардың тұрғын үй мәселесін шешуге қалай әсер етті? Қанша адам қоныс тойын тойлады? Бұл мүмкіндік жылжымайтын мүлік нарығына қалай әсер етті? Бәрін рет-ретімен арнайы репортажда тарқатамыз. Бір жолғы зейнет ақы төлемін пайдалана отырып, үй мәселесін шешкен қазақстандықтардың бірі алматылық Балжан Хамидова. Зейнетақы қорынан артық ақшасын пайдалану мүмкіндігіне ол аса жауапкершілікпен қарады. Алдымен ол барлық қазақстандық банктерді аралап, шарттарын салыстырған. Алайда несие бойынша пайыздық мөлшерлеме тек Отбасы банкінде ең төмен болды. Яғни 8,5%, кейін ол 5%-ға дейін төмендейді. Содан кейін Балжан NPF Отбасы.кз порталында арнайы есеп шот ашуға өтінім жіберді. Елуде елу бағдарламасы бойынша Отбасы банкінің басты шарты үй құнының жартысын, яғни 50%-ын бастапқы жарна ретінде құю керек болды. Мен өзімнің зейнетақы қорындағы артық ақшам мен жақындарымның аударған ақшасын біріктіріп банкке аудардым. Содан кейін жиналған қаражатым жеткілікті болып, банк маған несие беру туралы шешім шығарды. Рәсімдеу процесі де тез әрі жеңіл өтті. Менің үй алуыма көмектескен банк қызметкерлеріне дән ризамын. Барлығына көп рахмет. Өйткені бұл жағдай маған үй алуға жақсы мүмкіндік болды. Балжанға ақшаны зейнетақы қорынан арнайы шотқа аудару үшін 1-2 күн, пәтерді рәсімдеу үшін тағы сонша уақыт қажет болды. Енді ол жаңа үйінде қоныс тойын тойлауға дайындалып жатыр. Қазір Алматыда пәтер табу өте қиын, өйткені баға қымбат. Бірақ менің жолым болып кетті. Пәтерді рәсімдеу процесінің өзі тез өтті. Отбасы банкте ипотеканы алу өте оңай болды. Яғни, мен басында қандай да бір қиындық болады деп ойлағанмын. Алайда бар болғаны 7 күннің ішінде өзіме қажетті пәтерді қажетті уақытта сатып алдым. Ал ипотеканы рәсімдеу үшін бума-бума қағаз жинамай-ақ жеке куәлігіммен рәсімдей алдым. Отбасы банкі зейнетақы қорындағы артық ақшаны пайдалануды жүзеге асыратын операторлардың бірі ретінде тағайындалды. Банк арқылы қазақстандықтар жеткілікті шектен асқан ақшасына үй жағдайын жақсартып, емделуге жұмсады. Қаржы ұйымының мәліметінше салымшылар ақшасын баспана сатып алуға және Отбасы банкіндегі ипотекалық қарыздарын жабуға пайдаланады. Жинақтың артығын алуға рұқсат берілген сәттен бастап, күні бүгінге дейін бір жолғы зейнетақы төлемдерін 442 мың адам алған. Олар зейнетақы қорынан өз шоттарына 1,9 триллион теңге аударды. Ақшаның көп бөлігі, яғни 1,3 триллион теңге баспана сатып алуға жұмсалған. Шамамен 150 миллиард теңгені қазақстандықтар Отбасы банкіндегі қарызын жартылай немесе толық өтеуге бағыттады. Тағы 130 миллиард теңгені салымшылар басқа екінші деңгейлі банктердегі ипотекалық несиелерін төлеуге аударды. Тәуелсіздік күні қарсаңында зейнетақы шоттарында жеткілікті шектен көп қаражаты бар қазақстандықтарға тағы бір мүмкіндік пайда болды. Бұл туралы бірнеше айдан бері айтылып келді және оны салымшылар асыға күтті. Яғни енді қазақстандықтар зейнетақы қорындағы артық ақшасын Отбасы банкіндегі депозиттеріне аудара алады. Бұл бастапқы жарна жинауға көмектеседі. Ең бастысы, аталған мүмкіндікті жас азаматтар пайдалана алады. Қазір зейнетақы қорынан қаражатын алғандардың ішінде 18-25 жас аралығындағы жастардың үлесі шамамен 5% ғана. Жасы мен жұмыс өтілінің аз болуына байланысты оларда жеткілікті жинақ жоқ. Ал бар болған күннің өзінде үй алуға жетпеуі мүмкін. Бірақ олар үшін тұрғын үй мәселесі өте өзекті. Бұл жаңа опцияның арқасында жас қазақстандықтар болашақта баспана мәселесін шеше алады. Егер сіз алдын ала сомаға тапсырыс беріп қойсаңыз, бірақ енді
ақшаны депозитке аударғыңыз келсе, онда порталдағы мақсатты өзгерту командасы арқылы орындауға болады. Әуел бастап, салымшы мына нәрсені түсінуі керек. Сіз өз жинағыңызды сата алмайсыз және жақыныңызға бере алмайсыз. Сіз осы депозит арқылы 3 жылдың ішінде ипотека алуыңыз керек. Зейнетақы қорындағы артық ақшаның көмегімен депозитін 25 мыңнан астам қазақстандық толықтырды. Олардың шоттарына 42 миллиард теңге аударылған. Преимущество. Бұл жаңа мүмкіндіктің артықшылығы депозитке тұрғын үй қарызының барлық стандартты шарттары жүреді. Біріншіден мемлекеттік сыйлық есептеледі. 31 желтоқсан 19:00-ге дейін біз барлық өтінімдерді қабылдаймыз. Және сол уақытқа дейін депозитін толтырғандардың бәрі мемлекеттік сыйлықақы алады. Сондай-ақ бұл депозитке жылына 2% сыйлықақы қосылады. Содан кейін сіз жылдық мөлшерлемесі 5% бен нарықтық бағдарламалар бойынша ипотека алуға құқылысыз. Айта кету керек, көптеген қазақстандық зейнетақы қорындағы артық ақшасын алғашқы жарна ретінде қолданып, тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі бойынша отбасы банктен несие алған. Бұл мақсатқа 104 миллиард теңге жұмсалды. 39 миллион теңгені басқа банкте алғашқы жарна ретінде қолданса, 10 миллиард теңге сатып алу құқығы мен жалдау шарты бойынша берешекті жабуға бағытталды. Тағы 2,8 миллиардқа жуық соманы қазақстандықтар үй салу үшін жер телімдерін сатып алуға шешім қабылдады. Қалай болғанда да салымшылардың әрқайсысы баспана мәселесін шешу үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Әрине, бұл жерде мемлекеттің берген мүмкіндігінің маңызын атап өткен жөн. Специальный счет. Арнайы шотты онлайн ашуға болады, яғни ешқайда барудың қажеті жоқ. Ол үшін отбасы банктің мобильді қосымшасындағы арнайы шот атты функцияны пайдалану керек. Егер сіз банктің клиенті болсаңыз, онда банктің сайтына кіріп, бейне операторға қоңырау шалсаңыз да болады. Яғни бүкіл процесс онлайн өтеді және ешқайда барудың қажеті жоқ. Зейнетақы қорындағы артық ақшасына үй сатып алу мүмкіндігін пайдаланған ең бірінші қазақстандық Шымкент қаласының тұрғыны. Ол үлескер ретінде пәтер алып, ипотека рәсімдеді. Ал қазіргі таңда зейнетақы қорындағы артық ақшасын пайдалану бойынша көшбасшы өңірлердің тізімін Маңғыстау облысы бастаса, алғашқы үштікке Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларда кірді. Алайда отбасы банкінің өкілдерінің болжауынша, сұраныстың динамикасы мен құрылымы жақын арада өзгереді. Оған 2021 жылдың желтоқсан айынан бастап ашылған жаңа мүмкіндіктер себеп. Можно воспользоваться. Сіз жаңа опцияны қолдана отырып, жер телімін сатып ала аласыз, бірақ сатып алу шартын рәсімдеген кезде мемлекеттік актіге қарауыңыз керек. Актіде пайдалану мақсаты міндетті түрде көрсетілуі қажет. Яғни бұл нысан жеке тұрғын үй құрылысы немесе жеке қосалқы шаруашылық дегендей. 27 желтоқсанда отбасы банкі тағы бір мүмкіндікті іске қосты. Бұл жекешелендіру шарттары бойынша және бөліп сатып алу шарттары бойынша қарыздарды ішінара өтеу. Бұрын қарыздың қалдығын өтеу үшін бүкіл соманы толығымен құю қажет болатын. Яғни егер үй иесінің қарызы 12 миллион теңге болса, ал қалдығы 10 миллион болса, қалғанын толығымен өтеу керек еді. Қажет құжатты жинау мерзімі 45 жұмыс күнінен 20 күнге дейін қысқарды. Бұл мемлекеттік органдардың ұсынысын біз бірден қолдадық. Біз алдымен сараптама жүргіздік. Біздің порталды 9 айда пайдаланған 280 мың адам орта есеппен алғанда 17 күнтізбелік күнде құжаттарын жинап үлгерген. Сондықтан біз құжат жинауға 20 жұмыс күні, яғни іс жүзінде 4 апта жеткілікті болады деп ойлаймыз. Жаңа ереже күшіне енгенге дейін өтініш бергендерге алаңдаудың қажеті жоқ. Олардың 45 жұмыс күндей мерзімі. Айтпақшы, зейнетақы қорының кез келген салымшысы өз ақшасын пайдаланбайтын болса, артығын жақындарына беруіне болады. Осылайша ол қаражатын туысына немесе жұбайына бере алады. Ал артық ақшасын пайдаланғандардың бәрін толғандыратын ортақ сұрақ салықты қашан төлеу керек деген мәселе. Еске салайық, зейнетақы жинағын алған кезде 10% көлемінде жеке табыс салығы салынады. Мысалы, 2 миллион теңге алатын болсаңыз, 200 мың теңге көлемінде салық төлеу қажет. Бұл ретте салымшыда таңдау құқығы бар. Салықты ақшаны алған кезде толық көлемде бірден төлеуге болады, немесе оны зейнеткерлікке шыққаннан кейін 16 жылдың ішінде ай сайын бөліп төлеу қарастырылған.